Мемлекет пен қоғам арасындағы диалогтың сапасын одан әрі арттыра түсу үшін бәріміз адал әрі әділ болуымыз, тек заң аясында әрекет етуіміз, әр ісіміз үшін жауап бере білуіміз керек, деді мемлекет басшысы өз жолдауында. Адалдық сағатының бір сабағы бүгін Қорқыт Ата атындағы университетте антикор өкілдерінің қатысуымен өтті. Кез келген қоғамның, соның ішінде біздің қоғамның да басты ұғымдарға негізделген сұраныстары әділдік және қауіпсіздік. Осы негізгі сұраныстардың толығымен өтелу мемлекеттің тиімді жұмыс істейтін айқын көрсетеді. Адал әрі табанды еңбегімен табысқа жеткен адамдар қашанда құрметті сыйлы болуы керек. Бір сөзбен айтқанда, біздің қоғамда еңбекқорлық, кәсібилік сияқты қасиеттер өте жоғары бағалануға тиіс. Парақорлық, сыбайлас жемқорлық сынды мемлекетке қатер төндіретін қылмыстарға тосқауыл қою керекпіз. Президент айтқан осы талап төрінен көрінуге талпынған жастар қатары қалың болса құптарлық. Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университеті сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігін Қызылорда облысы департаментімен бірлесіп адалдық акциясын өткізіп жатырмыз. Бұл акцияның негізгі несі осы білім беру саласындағы жоғарғы, оның ішінде жоғарғы білім беру ұйымдарында мынау академияға адалдықты қалыптастыру, білім алушылардың бойында парасаттылықты, әділдікті соны қалыптастыруға бағытталған болады. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі өзінің жұмыстарымен бізді таныстырды. Біздің осы универ аумағында да бізде туындаған сұрақтар бойынша біз өзіміз емін-еркін, ешқандай қысылусыз, қысымсыз ректорға болсын және де белгілі арнайы органдарға өзіміз жүгіне аламыз.